Сәлем, достар, сендермен Алтай. Бүгін, достар, біз Minecraft Pocket Edition'нен Bedwars ойнаймыз. Наконец-то, иә, мен Minecraft P'de Bedwars таптым. Енді кішкене қуып жатса, ренжімеңіздер, мен өйткені өзім білмеймін не үшін қуып жатқанын. Кішкене лагать етіп, лагать етуі мүмкін. О, мына жақта төсек шығып тұр екен ғой. Иә, мына жақта мен Гринвиксте ойнаймын, достар. Қазір мына жақта көп түрлері бар. Так, мен 16-ға бір ойнайын. Зато 16 команда бір адамға қарсы шығады бір-біріне. Ал кеттік, ал. Қазір, достар, осы жерде ойнаймыз басқа адамдармен, басқа балалармен, қазақтарда болатын шығар. Мен бірақ егер қазір ойнайтын кезде видеоны тоқтатып, ойнайтын кезде. Достар, мен мына жерде осындай бір қазір кірдім. Мен березовый командаға кірдім. Мына жақта қазір алайық. Бронза, бронза, бронза. Йо, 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 йо. Ха-ха. Кеттік, ал, бірдеңе сатып алайық: киім, анау мынау, тағы да қылыш, палка отбрасывания ға, тағы да мына жақта не бар шығар, андай кирпич, кирпич, содан кейін андай кирка. Иә, кеттік, ал, ала берейік. Так, так, ой, мен шығып кеттім, блин, қазір қайтадан аламыз. Иә, алдық, болды. Қазір мына житель дер недовольный. Кетші, бар, сен менің житель імсің, не істесем де өзім білемін сенімен. Давай, ал, кеттік, ал. Так, так, уже төбелесіп өлтіріп жатыр, екеуін өлтіріп тастады. Так, үшеуін, төртеуін өлтіріп тастады, алтауын өлтіріп тастады ма? Қанша болды өзі барлығы? Так, так, қояйық, қояйық. Защита, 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 тез, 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 тез. Иә, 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 тез қойып ал. Давай, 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 давай. Егер, достар, шум дар болса, ренжімеңіздер, менде далада біреу жұмыс істеп жатқан сияқты ма, түсініксіз. В общем, давай, давай, тез алайық, алайық, ал, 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 кеттік, ал, кеттік, тез, тез, тез. Ой, блин, лагать етіп жатыр. Давай, давай, қазір мені өлтіріп кетуі мүмкін. Төсегім сындырып, төсегім сындырып өліп кетсем, біттім. Ой, блин, мені мына жақта кім сындырып кеткен, байқамай қалдым. Тыныш келіп кет, давай, кет, король аид типа, бар, кет, мен сені наказать етемін, бар, кет, давай, құлап кет. О, бронза алып алайық. Мә, почти бір стак толып қапты ғой. Ал, кеттік, тез, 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 асығу керек, достар. Скайварста ең басты асығу. Так, енді біз базада жүрмейміз, бізге енді защита, так, бәрі керек. Қалған төсек уже қалдырып кетеміз, өйткені сындырып кеткен база. Енді маған база керек жоқ, біреулердің базасын захватить етіп алсам. Так, өзіме аламын. О, біреу келіп тұр. Жоқ, менде төсек мына жерде. Ха, өлтіреміз. Так, Бақтияр Плей дейді, мынау қазақ қой деймін, ә. Так, давай, давай, давай. Ой, блин, лагать етіп жатыр, бірақ мен оны өлтірдім. Так, зеленый лар сынып кетті уже, жоқ. Так, давай, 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 өлтір. Ой, блин, лагать етіп жатыр, тағы да бір зеленый жүр. Давай, давай, өлтір, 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 тез, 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 давай, давай. Таяқпен ұра берсең, мынада да таяқ бар екен. Так, так, ой, блин, Скайлер дейтін ұрып жатыр. Мынау қалай айтады, мынау скрипер ма, Скайлер ма? Иә, Скайкиллер деп аталады екен. Иә, давай, давай, ұрып жатырмын ғой мен оны. Лагать еткен несі? Блин, блин, откидать етіп жібереді қазір. Ай, блин, қорқып едім осыдан. Ой, лагать етіп жатыр, айттым ғой, қайтадан кеттім. В общем, ух, блин, шаршап кеттім. Березовый лар сынды. Егер, достар, қазір мен новый жаңа ойынға кірген кезде сіздерге. В общем, достар, мен мына жаққа бір жерге кірдім қазір. О, береза алып жатырмыз. Кстати, мен 4-ке 4 ойнап жатырмын ғой деймін. Иә, так, давай, давай, тез, тез, тез алып мүмкін. Ну, в общем, достар, мен мына Бедварста кішкене скилл дарым көбейе бастады. Қазір ғана кірдім, өзім скилл көбейте бастадым, содан кейін бірақ видео түсірейін деп келдім. Иә, давай, давай, тез қылыш алып алу керек. Так, палканы отбрасывание, так, блок алып алу керек. Если че, мына достарым маған бір бронза лақтыратын шығар деп ойлаймын, өйткені бір 4-те 4 қой, біздің команда ұту керек деп ойлаймын. Сен уже кірдің, бұл жақта кіріп қойдың ба, басқа командаларды ұтуың керексің деп ойлаймын. Енді ұтамыз деп ойлаймын, біздің команда мощный болады деп. Ал, заттар алайық, блоктар, шабуылдаймыз қазір. Мына қызды ма или біреуді қалдырып кетеміз, әйтеуір мен қалдырмасам болды ғой. Блин, мен қалып қалсам, жаман болады, мен отстой болып қаламын, өйткені мен көп блок алып аламын, өйткені шабуылдаймын алысқа қарай. Давай, давай, тез алып алайық. Так, так, магазин, магазин, давай, давай, давай. Иә, бос тормозить етпей, менде мына жақта көбейіп жатыр, түсініксіз. В общем, давай, давай. Ой, блин, мына жақта жоқ па, не? Не болды? Так, жоқ сияқты или лагать етіп жатыр ма? Так, алдым, болды, кеттік. Так, шығайық. Жоқ, иә, броня алып алайық өзімізге, если че, на всякий случай. Так, давай, давай, кеттік, кеттік, болды, жүрші. Блин, менде толып жатыр, мен енді түсіндім. Ой, давай, давай, кейін. Так, маған енді қазір броняға кираса керек. Ой, блин, менде екеу болып кетті ғой, бағана лагать етіп. Так, күтейік, күтейік, күтейік. Құлап кетті біреу, достар. Қазір ары қарай жүре береміз. Так. Ол не істейді екен? Так, ары қарай жүре береміз, қарамаймыз. Біреу құлап жатыр, урон алып жатыр. Қазір біз де урон аламыз, если че. Ой, блин, оны сындырып кеттім. Секіруім керек еді, мен білмей қалдым да. Ал, кеттік, тез, тез, тез алып алайық. Так, давай, алып кел, алып кел. Бронза, бронза, давай, давай, бронза, бронза. Иә, болды. Бронзаны алып алған соң, так, мына жерде магазинге кіреміз да. Так, жинап алайық кішкене мына блоктарға, если че, достарымызға көмектесетін болсақ, киімге, еще броняға керек тағы да. Давай, давай, кеттік, кеттік, ал, ал, все. Енді қылыш ал. Так, енді не ал? Кирка, и все. Маған енді ештеңе керек жоқ деп ойлаймын, бірақ блок керек. Иә, блок, блок, давай. Болды, блок маған жетеді осы. Жайлап, жайлап көбейе берсін. Ой, блин, мен уже өлтіріп кетті, блин, тух. Ой, ой, достар, қазір мен новый жерге кірген кезде сіздерге көрсетемін қалай болып жатқанын. Так, мен, достар, одиночный режимге кірдім. Так, 16-да 1 дейтін. Ал, кеттік, ал, тағы да ойнаймыз, тағы да бір катка. Енді мына жақта бір төсек сындырмай кетпеймін. И содан кейін, достар, мен мынандай бір челлендж бар екен ғой. Қазір, в общем, 16 нені сындыру керек дейді, мынандай бір нені, төсекті. Мен оны енді орындауға тырысамын. Иә, мен оған дейін бірақ кішкене ойнап алайын, бір 5-6 айдай деп, 1-2 айда жететін шығар деп ойлаймын енді. Так, так, кез киімімізді киіп алайық. Мына жерде тек қана біз ғана бронза аламыз. Так, блок защитаға, защитаға блок, блок. Так, не алып алайық? Шерсть, давай, давай. Аха, жап, жап. Иә, жабамыз қазір өзіміздің сұр немізбен, шерстьпен жауып тастасақ, не болады екен? Өй, өй, кет, бар. Ой, блин, мен қысым кетті, бірақ мен ананы бір удардан құлаттым. Енді маған мында кросс не төсек керек жоқ, басқа біреулердің төсектерін сындырып, выжить етуге шыдаймыз. Ал бізде бітті, недостаточно ресурсы дейік. Так, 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 мыналар келді. Қазір ананы құлатайық, сөйтіп төсегін сындырамыз. Саған да бір мстить етеміз. Ал, кет, бар, енді сенің төсегіңді сындырып тастаймыз. Так, енді пайда болмайсың. Ха, белыйлар сынды. Так, енді ары қарай барайық. Так, біреулер сындырып жатыр. Майнер юту дейді. Кстати, мен өзімнің де мына никімді ютуға қою керек еді. Так, броня киіп аламыз, енді ары қарай шабуылдаймыз. Так, маған енді ештеңе маңызды емес, мен басқа біреулерден сатып аламын, басқалардан бронза аламын. Тек алдыға қарай жылжи беру керек ұтуға. Так, екі төсек сындырсам, жетеді маған. Иә, екі төсек. И главное, мені өлтіріп қоймаса болды. Ха, біреу құлап кетті ана жақтан, лох екен. Ой, блин, джойстик қиын управлять ету ше. Ой, кнопкаларды. Иә, тез, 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 давай, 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 кеттік, кеттік, кеттік. Мынау келе жатыр маған, жынды. Е, не үшін келе жатсың? А, үстінен нападать етейін деп жатыр. Керек жоқ, мен ұлатып жіберуім мүмкін. Ана уронды қатты ұлатады, сондай бір не бар ғой, факт: егер құлап жатқанда ұрып жіберсең, онда көп не урон беруі мүмкін дейтін. Иә, ондайды да мен білемін, өйткені мен майнкрафтермін ғой. Тағы да, достар, егер Майнкрафттан басқа мен Гренни түсіргім келіп жүр, Гренни, сосын GTA Сан Андреас түсіретін шығармын. Иә, GTA Сан Андреас нормально. Сосын даже андроидтың өзіне де не қою керек, мынандай бір мультиплеер. Соны көреміз. Самп ойнайтын шығармын или мта ойнайтын шығармын. Оны келе жатыр маған. Кет, бар. Мен де қазір мініп аламын, мен сені бытшын шығарайын деп жатырмын. Давай, давай. Анау маған көтеріле береді, мен бірақ көтерілмеймін, түсемін. Ха, менің жизнім азайғанымен, қазір ана төсегін сындырып тастаймыз. Анау жынды екен өзі бір жүрген. Так, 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 қазір түсіп кетпесек болды. Ой, блин, осыдан қорқып едім, блин. Қазір, достар, мен новый серверге кірген кезде көрсетемін. Ал, достар, мен бір пурпурный каналдың, ой, пурпурный канал деп қойғанмын, пурпурный бір нелерге кірдім. Так, мынандай неге, Бэдварс командаға. Енді осы жерде қазір жөндейміз. Так, киім алып алайық. Иә, тез. Главное, қазір біздің төсек сындырып, бізді өлтіріп кетпесе болды, а то өлтіріп кетсе, жаман болады. Иә, так, тез киім алып алайық. Все, алып алайық. Житель, маған, так, не бер. Так, не, жаңағындай қайшы. Так, енді шерсть алып алайық. Так, так, тағы да кирпич алып, сөйтіп, сөйтіп закупаться ете береміз. Жарайды, сарказм какой то. Иә, тез, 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 давай, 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 давай. Так, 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 давай. Болды. Иә, толтырдық. Қазір енді жауып тастаған соң, енді біздің защитамызға ешкім тиісе алмайды. Тағы да кирпич алып, тағы да өзімізге бір шерсть алып алайық. Егер, достар, байқасаңыз, менің даусым өзгерді, өйткені мен Мен түсіндім қалай проблеманы шешу керек екенін. Короче, скрин рекордерді аламыз да, сөйтіп дауысын өшіріп тастап, озвучка дейтін бар екен. Маған өзіме ой келді: озвучивать ететін анау бір голос, соны дауыс қою үшін арналған ғой, монтировать еткенде не үшін тұрады деп ойлағам. Сөйтіп жүрсем, Нота Плейдерде сондай бір Xiaomi Redmi екен да. Мен енді оның қаншасы екенін білмеймін, әйтеуір сол Нотаның осындай, достар, несінде не бар екен, оның телефонда тоже осындай астында орналған екен да. Ол да озвучивать етеді екен. Ренжіме, Нота, енді мен сенен ұрлаған жоқпын, шын айтамын, мен ұрлап тұрған да жоқ, маған өзіме ойға келді сондай. И білсем, Нота өткенде Бедварсты қарап отқан мен, иә, мен оның фанатымын, бірақ қазір арасында ғана көремін, арасында ғана, шын айтамын. Мен оның, Нотаның несін көрдім, жаңағы видеоларын, и бір Бедварсында ол айтты: «Мен озвучивать етіп отырмын», — деді да. И мен түсіндім, тоже озвучивать ететін сияқты. И содан кейін ол реклама жасайтын кезде ана үстіне қарасам, жаңағындай үстіндегі нелер, заттар, жаңағындай уведомление, жаңағындай нелер ішіндегі, в общем, түрі, соның бәрі неге ұқсайды екен? Менің Xiaomi Redmi'іме өте даже сонымен аунымайтын болды да. И содан кейін мен түсіндім, ода да осындай не телефон, ода да кішкене андай микрофон астында болған соң, мен де ол озвучивать ететін шығар деп ойладым да. И содан кейін енді мен де озвучивать етейін дедім. Мен бірақ пародия айтып жатқан жоқпын, шын айтамын, достар. Мен, білесіздер ғой, мен жаңағындай озвучивание жасайтынымды, өзімнің жақсы озвучивать ететінімді. Ал енді ары қарай бара берейік. Қазір жайлап жайлап пурпурный команда болдым. Міне, өзімнің, так, немді жауып тастадым, төсегімді. Қазір мынаған түсеміз. Ой, блин, мені өлтіріп жібере жаздады чуть чуть қалғанда. Кім өлтірді екен мен? А, ана жақта біреу тұр, көріп тұрмын. Так, мынау ақтың командасы ма? Ақтың ар жағында сияқты сол, өйткені вышкада тұр. Қазір сындырып тастайық. Е, мынау сынып тұр екен ғой. Так, мен қазір өлтіріп кетпесе болды. Давай, давай, тез, ал, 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 ал. Так, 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 мынау бронза алатын жер. Қазір маған біреу түссе, жаман болады. Так, так.